Сәлем, сәлем саған, осы біздің ғалам. Сені ата-анаң шексіз армандаған. Қош келдің өмірге, кішкентай адам. Сәлем, менің болашақ әкешім мен анашым. Мен сіздердің махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай бақытпын. Ағаларым мені асыға күтіп жүргендерін сеземін. Асқар, Самғар және Санжар ағаларым маған қамқор болады және мені қатты жақсы көреді. Ағаларым, мені қарауға дайынсыздар ма? Санжармен де ойнайтын күніміз алыс емес. Мен кішкентай болсам да, анамның көңіл күйін, қандай бақытты екенін сеземін, көңіл күйін бақылаймын. Әкешім өте еңбекқор, нағыз ер азамат болса да, жүрегінің өте жұмсақ, нәзік екенін біліп қойдым. Әкешім мықты қобызшы және дарынды дирижер, ал анам ең сұлу, керемет ашық жан. Мен кімге тартады екенмін? Әкешім менің кішкентайым деп еркелетеді, ал анамен күндіз түні бойы сөйлесеміз. Айтпақшы, мені ұл немесе қыз екенімді ешкім білмейді, тіпті анам да. Сіздермен тезірек көріскім келіп жүргендіктен қазір құпияны ашамын. Сәлеммен, Әділет пен Ботагөздің ұлы. Балам, тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр. Көңілімді қалдырма, төр сенікі. Төмендеуге хақың жоқ, ел тұрғанда артыңда.